Сәлеметсіздер ме балалар? Кезекті сабағымызды жалғастырамыз. Әдеттегідей, бүгінгі сабағымыз дыбыс, буын, сөз тақырыбы бойынша өрбитін болады. Өткен сабақты міндетті түрде көріп қайталаймыз және дыбыс, буын, сөз ұғымдарын мұғалімге айтып беруді ұмытпаңдар. Жарай ма? Ал балалар, бүгін біз сөмкемде нелер бар деген сұраққа жауап беріп көрейік. Балалар, сендердің сөмкелерінде қандай заттар бар? Кәні айтайықшы, бізге қандай заттар бар? Және ол заттардың ішінде қандай заттар саған ұнайды? Жарайсыңдар балалар, өте тамаша. Енді балалар, мына сюжетті суретке қарайықшы бәріміз. Асан деп, бұл кейіпкерімізге Асан деп ат қойдым. Ал сендер өздеріңе ұнаған атты қойсаңдар болады. Асан биыл 1-ші сыныпқа барады. Ол анасымен бірге өзіне оқуға керекті құрал-саймандарды сатып алды. Асанның сөмкесінде қандай құрал-саймандар бар екен? Кәні бәріміз бірге айтайық. Асан сөмкесіне қандай құрал-саймандарды көріп тұрсыңдар? Жарайсыңдар балалар. Асан 1-ші сыныпқа өте керемет көңіл күймен барғалы отыр. Және оның құрал-саймандары да сондай көңілді екен. Асанға күліп қарап тұр. Бәрі жап-жаңа. Яғни осы құрал-саймандар арқылы Асан алдағы уақытта өз сабақтарын істейтін болады. Және ол құрал-саймандарды өте ұқыпты ұстауға құрал-саймандарына уәде берді. Оларды сындырмай, сызбай, кірлетпей, өте мұқият ұстайтынын айтып келісті. Ертегілер жинағы екен. Балалар, сендердің өздеріңнің сүйікті ертегі кітаптарың бар ма? Егер бар болса, міндетті түрде досыңмен бөліс және комментарияның астына қандай ертегі кітап оқитыныңды жазып кетуді ұмытпа. Және менің каналыма лайк басып, тіркеліп кет. Балалар, енді кезекті дыбыстық талдауға берейік. Мына жерде балалар, бірінші не көріп тұрмыз? Кітап. Дұрыс айтасыңдар балалар. Кітап деген сөзге дыбыстық талдау жасайық. Бірінші, кітап деген сөзде қанша әріп бар екен? Кәні санап шығайық бірге. 1, 2, 3, 4, 5. Кітап деген сөзде 5 әріп бар. Және 5 дыбыс бар. Енді қанша буын бар балалар? Өткен сабақта есіңізде бар ма? Буын санын қалай анықтайтын едік? Жарайсыңдар балалар. Егер сөзде қанша дауысты дыбыс болса, сонша буын болады. Яғни қандай дауысты дыбыс бар екенін біз қалай білеміз енді осы сызбадан? Жарайсыңдар балалар, дауысты дыбысты қызыл түспен бояп қоямыз деп, міне 2 қызыл түс бар. Яғни кітап деген сөзде 2 буын бар. Қаны бәріміз бірге кітап деген сөзді буындап көрейік. Кітап. Кітап. Бірінші буын к, екінші буынымыз тап. Кітап. Жарайсыңдар балалар, өте тамаша. Келесі суретке назар салайық. Не көріп тұрмыз балалар суреттен? Дәптер. Жарайсыңдар балалар, дәптер. Ал дәптер деген сөзді жазу үшін бізге қанша әріп керек екен? Бірге санайық ендеше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дұрыс, тамаша. 6 әріп және 6 дыбыс қажет. Оның ішінде дыбыстар дауысты, дауыссыз болып бөлінеді. Ал дауысты дыбыстар қанша екен осы жерде? Қызыл түспен боялған дауысты дыбыс 2. Ал көк түспен боялған дыбысты дауыссыз дыбыс дейміз. Дауыссыз дыбыс қанша екен? Қаны бірге санап көрейік. 1, 2, 3, 4. 4 дауыссыз дыбыс бар екен. Сонымен жалпы барлығы 6 дыбыс. Ал балалар, қанша буын бар деп ойлайсыңдар? Дәптер деген сөзде 2 буын бар. Оны қайдан білдіңдер? Дұрыс айтасыңдар. Дәптер деген сөзде 2 дауысты дыбыс бар.
егер сөзде қанша дауысты дыбыс болса, сонша буын бар деп ережені жаттаған болатынбыз. Енді бәріміз бірге буынға бөліп көрейік. Дәптер, дәптер. Жарайсыңдар балалар, өте тамаша. Балалар, Асанның сөмкесінде кітап пен дәптер бар деп ойлайсыңдар ма? Әрине, кітап пен дәптер бар. Ол біздің ең басты оқу құралымыз болып саналады. Асанның сөмкесі бізге риза болып сәлем айтып тұр. Кәні сендер де сәлем жолдандаршы. Ал балалар, енді мұқият экранға қараймыз. Бұл жерде қанша кітап көріп тұрмыз? Қанша кітап бар бұл жерде? Санаймыз. 1, 2 кітап бар. Егер 2 немесе 3-тен жоғары сан болатын болса, кез келген затта, онда оны көп деген ұғыммен байланыстырамыз. Яғни ол 2 немесе 3 зат болатын болса, оны көпшілік түріне айналдырып айтамыз. Мысалы, 1 кітап болатын болса, кітап, ал 2, 3, одан да көп кітаптар болатын болса, кітаптар. Яғни сөздің көпшілік түрінде айтып үйренеміз. Кітаптар. Ал енді кітаптар деген сөзде қанша әріп бар? Бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 әріп бар екен. Және 8 дыбыс бар. Соның ішінде қанша дауысты дыбыс бар? Санаймыз. 1, 2, 3. Жарайсыңдар, 3 дауысты дыбыс бар. Яғни кітаптар деген сөзде 3 буын бар екен, балалар? Кітаптар деген сөзді бірге буындап көрейік. Кітаптар. Кітаптар. Тамаша. Ал балалар, келесі суреттен не көріп тұрмыз? Дәптер. Дәптер ма? Дәптерлер болып айтыла ма? Дұрыс айтасыңдар балалар, дәптерлер. Себебі бұл жерде 2 дәптер бар. Дәптер деген сөздің көпшілік түріне айналдырып айтамыз. Себебі бұл жерде 2 дәптер. Сондықтан дәптерлер болады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О балалар, дәптерлер деген сөзде әріптердің өте көп екені, 9 әріп бар екен балалар. Қарадыңдар ма? Қайта санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 әріп бар екені, және 9 дыбыс бар. Оның 3-еуі дауысты дыбыс. Дәптерлер деген сөзде 3 буын бар. Себебі ода 3 дауысты дыбыс бар. Бәріміз бірге буындап көрейік. Дәптерлер. Дәптерлер. Тамаша. Рахмет балалар, өте тамаша. Ал балалар, ендігі тапсырманы біз өзіміз орындап көреміз. Суретке қараймыз және астындағы әріптердің санын санау арқылы табамыз. Қанша дауысты дыбыс, қанша дауыссыз дыбыс бар екен, және қанша буын бар екенін табамыз. Астында сызбалар, ол сендерге көмекші сызбалар деп аталады. Ендеше іске сәт. Мына Асан балалар сендерге шапалақ ұрып, сендерді құттықтап қойып жатыр. Кәні сендер өздеріңді де құттықтап қойындар. Бір-бірлеріңді шапалақ ұрып, құттықтап қойындар. Енді балалар, тыңда бөліміне кезек берейік. Әдеттегідей тыңда бөлімінде біз жаңылпаш айтып үйренеміз. Жаңылпаш айту үшін бірінші анық түсініп оқып аламыз. Келесінде жаттап болғаннан кейін, келесі қарсылас досыңды жаңылдыру үшін тез-тез айтып жаттығамыз. Мұқият тыңдаймыз. Сыныпта ақ бор бар, көк бор бар, көк бор бар. Сыныпта ақ бор бар, көк бор бар, көк бор бар. Осыны
3-4 рет айтып жаттап алғаннан кейін тез айтып үйренеміз. Сыныпта ақ бор бар, көк бор бар, көк бор бар. Сыныпта ақ бор бар, көк бор бар, көк бор бар деп бұдан да тез айтуларыңа әбден мүмкіндік бар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.